Беларусь мемлекеттік органдары 60 елден келген 5000 босқынды қабылдаған. Бұл туралы Минскіде ішкі істер министрлігі көші-қон департаментінің басшысы Алексей Бегун мәлімдеді. Одақтас мемлекеттің босқын мәртебесін беріп келе жатқанына 18 жыл. Ұлттық жүйеге сәйкес мемлекет аумағына кірген әр азаматтың қорғауға алыну туралы арызын беруге болады. Бегунның айтуынша, елдің келімсектерді қабылдауға да әлі қауқары жетеді. Осындай әрекет арқылы Беларусь өзінің халықаралық міндеттерін орындайды. Одақтас мемлекет Сириядан келген мигранттарды да қабылдаған болатын. Бұл мәселе Беларусь үшін өзекті түйткілге айналды. Ішкі істер органдарына босқын мәртебесін алу туралы түсетін өтініштер саны 4 есе артты. Өткен жылдың өзінде біз 800 өтінішті қарастырып үлгердік. Қазіргі кезде біздің елге отбасымен, балалармен көшіп келіп жатқандар көп. Оларға босқын мәртебесін беру үрдісі көп уақыт алады. Салдарынан келімсектердің уақытша баспана табу мәселесі туындайды. Алайда біз бұл түйткілдерді бірте-бірте шешіп жатырмыз. Біріккен ұлттар ұйымындағы әріптестерімізбен тығыз жұмыс жасаймыз.